Сәлеметсіздер ме, құрметті телекөрермендер. Эфирде 112 бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Айжас Сабыржан. Облыс бойынша жедел жағдай. 2024 жылғы 29 сәуір мен 6 мамыр аралығында облыс бойынша 4 техногендік сипаттағы төтенше жағдай тіркелді. Зардап шеккендер мен қаза болғандар жоқ. 30 сәуірде сағат 13:22-де 101 пультіне Павлодар қаласы Катаева көшесі 28 мекен жайы бойынша өрт туралы хабарлама түсті. Ашық аумақта 2001 жылы шығарылған «Газель» маркалы автокөліктің қозғалтқыш бөлігінде 3 шаршы метр аланда резенке техникалық бұйымдар салон жанды. 1 мамырда сағат 22:47-де 101 пультіне Кенжекөл ауылы Казакова көшесі 26 мекен жайы бойынша өрт туралы хабарлама түсті. Жеке меншік үй аумағында 3 бөлмелі газоблокты үй шатырының ағаш конструкциялары және үйге бекітіліп салынған газоблокты моншаның 2 бу бөлмесі жанды. Өрттің жалпы ауданы 250 шаршы метрді құрады. Өрт сөндірушілер моншаның бу бөлмесінен 1 газ баллонды шығарды. Номер 3-ші өрт сөндіру бөлімі қызметкерлері үй ішінен материалдық құндылықтарды шығарды. 4 мамырда сағат түнгі 4:10-да 101 пультіне Павлодар қаласы Центральная көшесі 2 мекен жайы бойынша өрт туралы хабарлама түсті. Бір бөлмелі пәтерде 40 шаршы метр алаңда үй заттары, жиһаздар жанды. Өрт сөндірушілер келгенге дейін баспалдақ маршымен өз бетінше 14 адам эвакуацияланды. Өрт сөндірушілермен Феникс құтқару құрылғысы көмегімен баспалдақ маршымен 4 адам, оның ішінде 1 бала құтқарылды. 3 тізелі баспалдақ көмегімен 4 адам құтқарылды. Апаттық медицина орталығы және жедел жәрдем қызметкерлерімен қаралып, медициналық көмек көрсетілді. 4 мамырда сағат 11:23-те 101 пультіне Екібастұз қаласы Астана көшесі 4/4 мекен жайы бойынша өрт туралы хабарлама түсті. Жеке меншік үй аумағында 1 бөлмелі 4 пәтерлі тұрғын үйде 45 шаршы метр алаңда шатырдың ағаш құрылымдары жанды. 2024 жылдың басынан жалпы 75 төтенше жағдай тіркелді. Оның ішінде 6 табиғи және 69 техногендік сипатта. Құрметті Павлодар облысының тұрғындары мен қонақтары, Павлодар облысының төтенше жағдайлар департаменті жылыту пештерін қолдану кезіндегі және тұрмыстағы өрт қауіпсіздігі ережелерін талаптарын сақтауды сұрайды. Осымен 112 бағдарламасы аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.